Сәлеметсіздер сіздерме, қайырлы күн. Бүгін сіздермен біз 1102 нұсқан қарастырамыз. Және де бұл жерде біз бірден 15 сұрақтарына тоқталамыз. Бірінші сұрақ, ежелгі адамдардың белгілі бір материалды затқа ерекше қасиетті деп табынуы не деп аталынады? Қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар? Ойланыңыздар. 1, 2, 3. Я дұрыс айтасыздар, ол фетишизм болып табылады. Ежелгі адамдардың белгілі бір материалға, затқа ерекше қасиетті деп табынуы ол фетишизм болып табылады. Және де алғашқы қауымдық құрылыс кезінде пайда болған фетишизм. Жақсылап жаттап алыңыздар. Екінші сұрақ, 18 ғасырдың 20 жылдарында Сен империясының бейбіт келісімге келген Жоңғария бар күшін жұмсады. Қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар? Ойланыңыздар. 1, 2, 3. Я дұрыс айтасыздар, бұл қазақ жеріне шабуыл жасауға бар күшін жұмсаған болатын. Қазақ жерінің ұлан байтақ жерлерін өзіне қаратқысы келген болатын. Жақсылап жаттап алыңыздар. Үшінші сұрақ, Моңғолиядағы 8 өзеннің бойында мекендеген тайпа. Қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар? 1, 2, 3. Я дұрыс айтасыздар, бұл тайпа найман болып табылады. Моңғолша найман деген сөз моңғолша 8 деген мағынаны білдіреді. Төртінші сұрақ, солтүстікте дүниеге келіп, Қызылжар, Петропавл қаласында медреседе білім алған атақты сазгер, әнші, ақын кім деп ойлайсыздар? Солтүстік Қазақстанда дүниеге келген. 1, 2, 3. Я дұрыс айтасыздар, ол Ақан Сері Қорамсаұлы солтүстік Қазақстанда дүниеге келген. Және де 1905-1907 жылдардағы революция туралы өзінің көзқарастарын жазып қалдырған болатын. Бесінші сұрақ, Әбу Райхан Әл-Бірунидің еңбегі қалай деп аталынады? Ойланыңыздар. 1, 2, 3. Я дұрыс айтасыздар, ол бұрынғы ұрпақтар ескерткіші деп аталынады. Және де Әбу Райхан Әл-Бірунидің 150-ге жуық еңбектері бар. Алтыншы сұрақ, Қазақстанда ғарышқа ұшу алаңы салынған мерзім қай жыл деп ойлайсыздар? Ойланыңыздар. 1, 2, 3. Я дұрыс айтасыздар, 1950 жылдары Байқоңырда ғарышқа ұшу алаңы салынған болатын. Жақсылап жаттап алыңыз, 1950 жыл. Жетінші сұрақ, 1937 жылы қабылданған тарихи құжат қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар? Ойланыңыздар. 1, 2, 3. Я дұрыс айтасыздар, бұл Қазақ КСР-ның конституциясы болып табылады. Қазақ КСР өзі 1936 жылы құрылған болатын, ал 1937 жылы оның конституциясы қабылданған. Жақсылап жаттап алыңыздар. Сегізінші сұрақ, солтүстік Қазақстандағы ғалымдар зерттеген ерте темір дәуірінің обалары солтүстік Қазақстанда табылған обалар деп тұр, иә, ерте темір дәуірінің. Қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар? 1, 2, 3. Я дұрыс айтасыздар, бірлік пен алып қаш обалары болып табылады. Және де бұлар солтүстік Қазақстанда табылған ерте темір дәуірінің және де сақтарға жататын обалар болып табылады. Тоғызыншы сұрақ, Ресей империясының бірінші мемлекеттік думасына сайланған қазақ депутаты қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар? 1, 2, 3. Я дұрыс айтасыздар, ол Ахмет Бірімжанов болып табылады. Және де мемлекеттік дума 4 рет шақырылған болатын, оның екеуіне ғана қазақ депутаттары қатысқан болатын. Және де бірінші мемлекеттік думасына сайланған қазақ депутаты ол Ахмет Бірімжанов болып табылады. Жақсылап жаттап алыңыздар. 10-ші сұрақ, 1824-1829 жылдары Махамбет Өтемісұлы тұрған қала қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар? Ойланыңыздар. 1, 2, 3. Я дұрыс айтасыздар, ол Орынбор қаласы болып табылады. Және де Махамбет Өтемісұлы осы Орынбор қаласында тұрған кезінде ол Жәңгір ханға қарсы өзінің пікірлерін және де өзінің суырып салма шеберліктерін көрсеткен болатын. Және де осы 1824-1829 жылдар аралығында Махамбет Өтемісұлы Орынбор қаласында тұрған. Жақсылап жаттап алыңыздар. 11-ші сұрақ, 1950 жылдары жаңадан іске қосылған өнеркәсіп орны қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар? Ойланыңыздар. 1, 2, 3. Я дұрыс айтасыздар, бұл Ақтөбе
хром қоспалар заводы болып табылады. 1953 жылы іске қосылған өнеркәсіп орны болып табылады. Және де осы екінші дүниежүзілік соғыс біткеннен кейін машина жасау, химия өнеркәсібіне және де металлургия өнеркәсібіне көп көңіл бөлінген болатын. 12-ші сұрақ, 2014 жылы 11 қарашада Назарбаевтың Қазақстан халқына арналған жолдауы. Қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар, ойланыңыздар. 1, 2, 3, я дұрыс айтасыздар, ол нұрлы жол, болашаққа бастар жол деп аталынады. Және де бұл 7 тараудан тұрады, және 7-ші тарауында шағын және орта өнеркәсіптерге дамытуына көп көмек көрсететіндігі туралы айтылған болатын. 13-ші сұрақ, 18-ші ғасырдың бірінші жартысындағы қазақ халқының басына түскен ауыр қасірет қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар, ойланыңыздар. 1, 2, 3, я дұрыс айтасыздар, ол жоңғар шапқыншылығы болып табылады. Білесіздер, 1731 жылы кіші жүз Ресейдің құрамына кірген болатын, осы жоңғарлардан қорғану мақсатында. Жаттап алыңыздар, жарема. 4-ші сұрақ, 1716-1717 жылдары Ертіс өзені бойында тұрғызылған бекіністер қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар, ойланыңыздар. 1, 2, 3, я дұрыс айтасыздар, бұл бізде Омбы мен Железинск болып табылады. 1716 жылы Омбы бекіністері салынған болатын, ал 1717 жылы Железинск бекіністері тұрғызылған болатын. 15-ші сұрақ, Мұхаммед Хайдар Дулатидің жазбасында Тоғлық Темірдің әмірлер мен бектерді өлім жазасына кесу себебі. Қай варианты дұрыс деп ойлайсыздар, ойланыңыздар. 1, 2, 3, я дұрыс айтасыздар, бұл ислам дінін қабылдамағаны үшін әмірлер мен бектерді өлім жазасына кескен болатын осы Тоғлық Темір. Және де бір күннің ішінде 160 мың адам мұсылман дінін қабылдаған болатын. Егер де менің курсыма жазылғыңыз келсе, осы номерге хабарлассаңыздар болады. Және де менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Рахмет, сау болыңыздар!